Зергерлік бұйымдар арқашанда адемліктің адамның жоғары талғамының белгісі. Петропавл қаласының тұрғыны Ирина Макарова эксклюзивті жекелерді таққанды ұнатады. Әрі оларды өзі жасайды. Қолөнершінің дарынымен әріптесім танысып қайтты. Моншақтар мен сырғалар, білезіктер мен сақиналар. Ирина Макарова әдемі бұйымдарды жастайынан жақсы көрген. Өсе келе бұл іспен кәсіби түрде айналысуды қолға алған. Бүгінде келіншек облыс тұрғындарынан түрлі әшекейлік бұйымдарға тапсырыс алып, сүйіктісінен пайда көріп отыр. Акцент стоит делать на... Бала күтіміне байланысты демалыста болғанда үйімде майда моншақтарды тауып алдым. Өз қолымнан әдемі бұйымдар жасағым келді. Өз ісімді жаңа жылдық ойыншықтардан бастадым. Содан соң қолданылатын моншақтар мен кристалдардың сапасы, қай жерден сатып алған дұрыс болады деген секілді ақпарат іздей бастадым. Ізденіс барысында зергерлік бұйым жасаймын деп шештім. Менің ойымша қыз-келіншектердің барлығы түрлі әшекейлер тағып ерекшеленгісі келеді. Ал мен дәл осы заттарды жоғары талғаммен жасаймын. Зергерлік бұйымдар немесе үйдің декорына арналған сәндік заттар болсын, Ирина тек сапалы материалдарды пайдаланады. Мәселен, Сваровски тастары, итальяндық пайеткалары, жапон майда моншақтары, американдық жүптер. Бір бұйымды жасау үшін бірнеше сағаттан айлап уақыт кетуі мүмкін. Это удовольствие в первую очередь, потому что работа с материалом. Жұмыс істеу барысында әрине қиыншылықтар болады, бірақ бұл менің сүйікті ісім болғандықтан рахаттана отыра айналысамын. Кей адамдар маған ертеңге дейін істеп беріңізші деп тапсырыс беріп жатады. Мен мұндай тапсырыстарды алмаймын. Өйткені қайталанбас дизайн жасау үшін біраз тыңғылықты іздену керек. Сондай-ақ жақсы көңіл күймен жасалған зергерлік бұйымның өзіндік бір әсемдігі болады деп есептеймін. Қазіргі таңда қолдан жасалған әшекей бұйымдар аса құнды. Сондай-ақ дұрыс таңдалған бұйым әрқашанда келіншектің әдемілігін паш ететін дүние болып есептеледі. Жанбота Естайқызы, Наталья Идова, Руслан Тлеужанов, жаңалықтар қызметі.